Альхамдулиллях, Аллахның ярдымы иле, бізлер бұ айда балачықлармен көріштық. Бұ көрішу, білесіңіз, мұтлаққа ежанлы кешті, чүнкі балларының сайысы чоқлашты. Балалар, бұл күні юксек ве түлпер дағлар арасында ерлешкен фермада кешірділер. Анда олар айғанат бақчасында құлындылар, батутларда ве саланчықларда ойнадылар. Бұл сәтерді балармен чешіп группаларға болып, олармен чешіп түрлі межгулетлер бежерді. Уйкен группа қызлары Учайнан түрлікті бір ай девамында язылған иншаларны тәлейлеттілер. Мұсырман қызының күн тәртібінің құланғаштырғы мезосыны де өгренділер. Да, қызлар Мұқадес Рамазан айы аққында да сөбетлештілер. Ве елік япық бойынша мастер-класта іштірак еттілер. Орданчы группа қызлары есе Мұқадес Рамазан айы аққында чоқ шейлер, күлділер, субетлештілер. Оларға планерлер бағышланды, бе кележек Мұқадес Рамазан айы вақтында айапылға еметті амерлерінің шу планерлерге язачақлар. Мастер-класта есе олар чешіп түрлі ачайып череплі чечеклер яптылар. Бұнда тақайры ортанчы бе үйкен группаның қызлары нен Илім мемлекеті адлы квесті өткерілді. Қызчықлар айны фаал іштірақ еттілі. Кенжелер есе интеллектуал ойыларды аңқайры еңкел пластикенден чешіп түрлі шейлер яптылар. Сон семердешіміздің еліне барып, анда мұсафырлікте баяғы әгіленділі. Бұйлы түрлер кешіргенде білесіңіз ма, тек балалар дегенде, әмді ожалар, тәрбиешілер іштірақ еткен әрбір инсан бек қуанан. Чүнкі шүбесіз, балалар бұ дүнияның ән мұйым өзеліклерінден бірідір. Аллахның бақшышыдыр. Оларының шын дейін қарауы сестері. Дайма құған шиен толық барғындаған көзлері ақиқаттан да инсанны ежаландыра. Амма білеміз ке, бүгін Қырымда 168 бала бабасындан адалетсіз айырылды. Бұ балаларының зевқыны, тебесімыны, доғылыны, ілк сесіні, мектіп ке барғаныны, күн-күнден бейді олған дәңішмелеріні бабалары көріп оламай. Башларында доғылған яны-яны суалерге бабалары жева беріп оламай. Оның үшін бұ балаларыны құландырмақ, оларның тәрбиесінде іштірақ етмек, оларға дин әсасларыны, тарихымызны, мәдениетімізні аңлатмақ біздің бұрчымыздыр. Бізге әшейді орнек болған пейғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалям балалармен ең гүзел шекілде мұнасибетлер құрған бейінсанларыны да бұна чақырған. Іштатларымыз яш несілінің тәрбиесіне ве тәсіріне айрыбір диққат айырғанлар. Ана бабасы қалғанлар үшін медреселер құрылған лиянда балалар мен тәрбие дин тәсіл бойынша мерасимлер кешірілген. Біз де чертте қалмайық. Чәре ұлғаны қатар берабелдікте бұйышты әрекет етейік. Дедерлеріміз дереді екен. Джемат атқан ташы ұзаққа ұшар. Аллах әбімізден разы олсын. Бұ тәдбірлеріні кешірмеге ярдым еткеніңіз үшін чоқ сақ олыңыз. Аллахның рахметі бе берекеті өзеріңізде олсын. Бе кележе Рамазан айы мұбарек бе қайырлы олсын.